Алматыда автокөлікпен жарысқандар апатқа түсті. Бүгін түнгі екілер шамасында 20-21 жастағы екі азамат автокөліктермен Сүмбіле көшесінде жарыс ұйымдастырған. Алайда бір жолақты көшенің бойындағы қиылыстардың бірінен өте бергенде, екеуі де көлік тізгініне ие бола алмай қалды. Алдымен Toyota автокөлігі жол жиегіне шығып кетіп, газ құбырының бірнеше тіреуішін сүріп өткен. Осылайша көлік жеке үйдің қақпасына соғылып, аударылып қалған. Ал BMW автокөлігі жол жиегіндегі арықты асып, жаңадан салынып жатқан үйге соғылып, төңкеріліп түсті. Абырой болғанда апаттан зардап шеккендер жоқ. Жүргізушілер медициналық көмекке жүгінбеген. Олардың бірі осы жолдың бойымен сағатына 160 шақырым жылдамдықпен жүйткігенін айтты. Оқиға орнына полиция қызметкерлері жетіп, жол апатының мән жайын анықтауда.